Аймақта эпидемиологиялық ахуал күрделеніп тұр. Соңғы күндері індетті жұқтырғандар саны күрт көбейді. Қалыптасқан жағдайға байланысты облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Серік Дүйсенбаев барша тұрғындарды сақтық шараларына бейжай қарамай жаппай екпе алуға шақырды. Вакцинация жасау деген мәселені айтқан кезде әлеуметтік желілерде әртүрлі пікірлер жазылуда бүгінгі таңда. Енді біреулер айтады, вакцинация жасаған адамдар да ауырып жатыр, басқа да дейді. Енді бүкіл әлемдегі ғалымдар соны мойындап, осы вакцина мына вируста 97% қарсы тұра алады деген тұжырымдарға келген. Сондықтан да мен ойлаймын, бірінші вакцина салғанның әсері, екіншісі шамалы болса да адамдардың өзін өзі сақтануының арқасында, үшіншіден бізде дәрі дәрмектің басқа да емдеу орындарының өзінің материалды техникалық базаларын нақтылаған арқасында бүгінгі таңда өлім жітім азайып отыр деп ойлаймын.